Ал енді келесі ақындардың жұбын ортаға шақырсақ, Ербол Қамбатыров Талас ауданы, Қаратаудан шыққан Қара Дәу, Ошақтының ішіндегі байтанасы, орыс тілі пәнінің мұғалімі, қазақша бет аша береді, Үміттің күйеуі. Күміскүл Сәрсенбаева, Қордай ауданынан, Кенен ата ауылынан шыққан Кенен атаның жалғыз ізбасары, ұлдан да қыздан да осы бары. Көптеген республикалық ақындар айтысының бас жүлделерін жеңіп алған. Қаратау барша жұртқа бақ берген ел, қонағына төр ұсынып ақ берген ел, қолына таяқ ұстап келгендердің басына бақ, астына тақ берген ел. Барды бар деп бағалап қанағат қып жоқ деген жаман сөзді жат көрген ел. Аласапыран заманнан аман қалып бүгінгі мерекесін шат көрген ел. Дүлей дауыл соқса да дір етпестен шайқалтпай шаңырағын шат керген ел. Өзім десе өгіз қара күшім бар деп менің де жүрегіме шоқ берген ел. Өз баламыз шықты деп тақым қысып көзімнің жанарына от берген ел. Ойларында жүретін бұл Ерболды тойларына шақырып ат берген ел. Өнер десе ішкен асын жерге қояр, ақынын биден биік хақ көрген ел. Перзентімді құрметтеу парызым деп ағылды ауылменен Ақкөлден ел. Бәтейдің бел баласы Шорабекке жүрегімен Ақпейілін ап келген ел. Әгегәгім, әгегәгім. Шөкеңе бұрылайын әуелімен, ойымды жеткізейін әдемінмен. Үйткені Шорабекке шәкіртеді бұл Ербол баласымен әйелімен. Ұстазды ұлықтайын рұқсат етсең, өзіңнің қайталанбас әуенімен. Әгегәгім, әгегәгім. Ау шөке, сен дақ маңдай, мен дақ маңдай. Жарасар айтсам жырды арнап қандай. Өзіңсің мына менің шамшырағым, өнердегі жолыма шам жаққандай. Айтыстың сенсің адал жауынгері, мен үшін арайлатқан алғаш таңдай. Өзіңе тән шеншекпен шапаның бар, өзіңмен тұрам қалай мен мақтанбай. Алталашқа жайылған атағың бар, ақынсың бүкіл қауым ардақтардай. Шыңдалған шәкірттерден қатарың бар, Алатаудың ақ бұлтын барлатқандай. Ақ күміс мейірім төккен сақалың бар, Қаратаудың етегінде қар жатқандай. Айтыста сенің ғана қолтаңбаң бар, әзілден сом ескерткіш орнатқандай. Атың бар өзің айтып қалжыңдаған, вагонға көмір артқан солдаттардай. Өнердің өлкесінде орын ерекше, бар екен сенен асқан саңлаққандай. Сахнаға шықпай шыдап тұра алмадым, алпысқа шөке өзің кеп жатқандай. Игигай, игай, игигай, игигай, игай, игигай. Ау шөке, тақ өзіңе арнайын ән,
Балаң едім өсіп шыққан баурайыңнан, қосып едің шабыт беріп талай топқа, шамданып тартқан жоқсың шаужайымнан. Қар өлеңді қайнатып қаймағынап, бергенің әлі кетпей таңдайымнан. Есімнен өлгенше шығармаспын, әкемдей сипағаның маңдайымнан. Игигай, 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 игигай. Қырдағы қызғалдақтай дірілдеген, қыздардың бірі едің күлімдеген. Армысың күміс сақын қордайдағы, жүрген үзі мамықтай білінбеген. Айлалы ақындардың бірі едің, қармаққа оңайлықпен ілінбеген. Салмақты сөздергердің бірі едің, тоғыз сөзді тобықтай түйіндеген. Кененнің ауылынан келген қызың, Еменнің бұтағындай иілмеген. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Сен едің айтыстағы сырлас кісім, кетейін шамам келсе жырлап күшім. Қазыларға мың алқыс бұйыртыпты, ақындардың ішіндегі сымбаттысын. Ең алғашқы тұсауыңды кескен едім, сол болып тұр жасаған бір жақсысын. Сондықтан атың күміс болған менен, сен мен үшін алтыннан да қымбаттысың. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Еске алсам 25 жыл бұрын шақтай, тебісіп жүрушек қой құлын шақтай. Қайырып тастап оңға меңгекілді желбіретіп, сен жүрушең тұлым шақтай. Кірпігіңді қақпайтын болып апсың, денемізбен мына саған бұрылсақтай. Селт етпей отырсың ғой сахнада, қағаздан қиып салған қуыршақтай. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Қылыш сөзім қайраулы қында тұрған, күміс көзің қол создың қырда тұрған. Алтын балда қайшыдай қиып түсем, тай салмай дәу болса да мұнша тұлған. Берушем қарсыластың сыбағасын, келушем ат оздырып кіл сапыңнан. Ілінбебем жаманның қармағына, сүрінбебем сан рет сын сатыңнан. Бегамоттай жұп қылып бұны маған ағайын айтыңдаршы, кім шатылған. Қуыршақ деп қасымда тым бақырған, айтысқа кин коныкты кім шақырған. Ай бисмилля деп өлеңнің кеттілегі, әрбірі алмастайын өткіреді. Алланың атыменен іс бастасақ, ібіліс іргемізден шет жүреді. Қыбыласын құптаған қазағымнан, баяғы қиындықтың кеттілебі. Кемеңгерін қайтадан хан көтерді, сайлауда қабыл болып көп тілегі. Бағда ұлтымыздың бекем болып, тағы да көк байрағы көктіреді. Дамыған 30 елге жеткізем деп
елбасының ет жүрегі. Жайсаң жұрт елін сүйген елбасының, сіздер ғой осындағы бектірегі. Жеңістің 70 жылын тойлап кеше жайылды жақсылықтың көк кілемі. Ырысқұттың тасқанын ардақ елім тыныштықтың қадірі деп біледі. Тойын тойға жалғаған армысыздар қазақтың қаранардай тектілері. Шөкеңнің нарқы Қаратау, атақ пен даңқы Алатау. Деп отыр ғой Ерболды топты бүгін жарадау. Соңынан еріп Шөкеңнің жылдарың жылжып барадау. Кенен атам айтқандай бәрі де ертең қаладау. 30-да орда бұзбасаң 40-та қанат таладау. Ердің жасына келіпсің, керек қой бәрін саралау. Айтыстың аулы байқасам алыстап бізден барадау. Кетіпті шашың жалбырап, қалыпты басың салбырап. Не бітіріп жүрсің сен осы Қаратаудағы қарадау. Шашымда айтқан сөздерің естандырдай, жауабын берейінші кеш қалдырмай. Қызғанып отырмысың күміс ақын, шашың өзің болмаған соң өскен мұндай. Желке шашым жарасып тұрған жоқ па, жал құйрығым тараған бес тайғырдай. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Қаралығын білемін, бірақ мінім ақталғаным емес қой, бірақ мұным. Өзгелердей бір сұрланып, біз бір бозармай, өзімнің светіме тұрақтымын. Сыртым қара болғанмен ішім тәтті, мен өзі сникері сияқтымын. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Келгенде Қаратаудай құба белге, Кинг-Конг деп айтып салдың мына елге. Түрімдеме сен менің жырымды айтсай, лайықты боламын мұрагерге. Ең алғашқы сыйқысыз боп көзге де көрінген ғой, аузымен құс түстеген құлагерде. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Менімен жұптасу ғой армандарың, айтыстағы менмін ғой бағбандарың. Сылап сипап отыратын Ербол жақсы деп маған түседі ғой талғамдарың. Талайыңа трамплин болып келдік, ақтықсында бақтары жанғандардың. Сол мінезден айнымай тағы келдім, тау толған мызғымастай қорғандарың. Қаратаудай мына менің етегімде, жайқалған сенсің ғой менің сарғалдағым. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Ал ағайын сарғалдақты иіскейін, бірақ та тиіспейін. Өзінен рұқсат егер болмай жатса, ешқандай әрекетке кіріспейін. Күйеуін тастап күміс өзі кепті, сәтті бұндай пайдаланған дұрыс дейін. Ал енді сарғалдағым өзің айтшы, иіскейін бә жоқ әлде не істейін. Әгегәгім, әгегәгім. Жақылып жатырсың ба жамағатты, өзін өзі мақтауға бара қапты.
Ербол халық сөзі бар, білмеуші мен жалбасады дейтұғын жаманатты әгегагым ай. Жалғыз келді деп күмісті қуанып отыр бұ бала. Не істейін деп сен енді батып кетпе күнәға. Ауылда қалған құрдасың жол бермейді оған сірәді. Тыйып кел деп тапсырған араға кірер сынаға. Аманат етіп жіберген айтақын деген құдама. Бол сегер әр сөзіне жігіт берік, нәсібін тұралдала бұрып беріп. Шөкенге жасақындар жиналушы ет кәдімгі сияқтанып біріккен ұлт. Балапандай баулы бет бәрлігіңді, аузың өлең қолыңа жілік беріп. Таластан таланты бар 30 ақын сол кезде шығып еді іріктеліп. Сендерге талай көргем Шөкең осы аузындағы өлеңін жырып беріп. Солардың бірегейі сен емеспен қарсыласқа төнетін күліп келіп. Сендермен айтысқанда қарсыластың тілдері қалушы еді кіліттеніп. Бір осы менен Ербол озар деп Шөкең жүруші еді үміттеніп. Ұстаздан шәкірт озар деген сөзге сені көріп мен тұрмын күдіктеніп. Ұстаздан озбақ түгіл бордай тозып сен әнші боп кетіпсің үміткеріп. Әгейгагым ай. Шөкең үйреткен сендерге деп айтыстуын даратық. Ұстаздықтан жалықпаған бәйгатындай жаратып, атақтарыңды жеткізді алталашқа таратып. Кісіліктің қашанда қамалын жүрді қалатып. Өз болған қыздай барлығың кеттіңдер іздеп жаңа құт. Шырымбек кетті шырылдап, ғылыммен бірге таң атып. Ол жас жүр салықты отарлап, кәсіпкерге тыйын санатып. Есет жүр арай газетте, қара сөздерін боратып. Бір жан кетті бір жаққа, желбегей шапан жағатық. Ей ағайыным тым құрса, жүрген жоқсыңдар таратып. Не болды сонша шәкірттер ұстаздығырын қаратып. Құрдасың ем жүретін ойнап күліп, жаныңды жадыратар жайнап тұрып. Сарыла күтіп едім мына сені жырымның беттеріне қаймақ тұрып. Айтақынның ауызы салулы екен, Ерболды кетіпті ғой шаңғап тұрып. Күйеуің Айтақынға тапсырса егер,
күміс ау әй бермеймін қай жақсылық. Ақ көңіл аңғалбасты дүйсенім ай, қасқырға қойыпты ғой, қой бақтырып әгегәгім, гегәгім әй. Тамаша әсер алып осы тойдан, тамаша әсер алып анық тойдан, біздерді тыңдап отыр халық толған. Қазыналы Қаратау Тарлан Талас тарихтағы өз орның анықталған. Тәңір қазған, бөрі қазған киелі жер көгінде періштелер қалықтаған. Ақсақалды атамыз қарт Қаратау, Ақкөл біздің анамыз жарық болған. Сол атам мен апамнан туылған ұл, Шорабек айтыстағы алып балаң. Өнердегі Шорабек әкеміз ет, бойымызға жамандық дарытпаған. Менен басқа шәкірттері қасында жүр, айтыстың өлкесінде шарықтаған. Шөкең әкем сыртта өзі жүргеннен соң берілмей жүр кейде анық бағам. Шорабектің үлкен ұлы мына менмін, кемпір шалдың қолында қалық баған. Әгегәгім, әгегәгім әй. Өзіңмен дәл осындай жырдаңсадым, Күмісжан бірге жүрген күндаңсадым. Сыйласатын текті елдің ұрпақ едік, өзің еді алыстағы бір аңсарым. Қайда жүрсең аман есен болып жүргін, үзілмей жүре берсін жыр моншағың. Әгегәгім, әгегәгім. Рахмет, бір шумақпен аяқтайық. Тербетіп әнімменен топташтым ғой, себебі Ерболменен топтастым ғой. Жарың сені қасқырға тапсырды деп, осы жерде оңбастай отбастың ғой. Көрінген бөрілерге бұйырмайтын, мен деген төре жейтін тек таспын ғой. Кімдерге тапсыруды күйеуімнің, білетінін әуелді дөп бастым ғой. Айтысқа өзін әрең сүйреп келген, айтақын азу тісі жоқ қасқыр ғой. Жас кезінде қозылақты қырып жеген, қубақсы қой жемейтін тоқ қасқыр ғой. Әгегәгім, әгегәгім ай. Бойында бар Бұхардың ділмәрлігі, ойында бар Абайдың діндарлығы. Көмейінде Кененнің кемелдігі, көкейінде Шәкәрімнің сындарлы үні. 70 өнер 8 қыр кімде десем, Шөкеңнің бойында екен кілбәрлігі. Жаманнан жиреніп ал жақсылардан, үйренгеннен сіңірген жылдар мұны. Шөкеңнің шоқ тілінен өлең саулап, сондықтан дес бермейтін жыр жаңбыры. 60 деген құт болсын асқарыңыз, той деп шулап таластың жүр барлығы. Алла жазса жетіңіз абыроймен, кешегі жеткен жасқа жыр жамбылы. Әгегәгім, әгегәгім ай. Қаратаудың сен дағы бұлбұл едің, озып келер айтыстан дүлдүл едің шореке. Сүйімбай мен Жамбылдың орным басқан, еркелеткен
екен қазақтың, нұрлы едің шореке. Әкім көңілін өзіңе бұрғанын-ай, кең мәслихат сахнада құрғанын-ай шореке. Талас берген сыйлықты көріп тұрып, 60 жасқа келгім кеп тұрғанын-ай шореке. Желбіреген ақ күміс сақалыңды сағындым, әкім берген жап-жаңа шапаныңды жамылғың. Құрметті азамат деген атағыңмен танылдың, ай. Айналайын шорекем, арта берсін берекең. Шырылдаса боз торғай кен екем деп қаламын, ақсақалды шал көрсем сен екен деп қаламын, ай. Куәсі боп отырмыз сіз бастаған өнердің. 60 деген тал түсте марапатқа кенелдің. Туған жерге ту тігіп шапағатқа бөлендің. Адам емес Алланың сыйын енді кенелгің, деп тілекті айтады сұлу қызы кененнің. Бәрекелді, рахмет.